министр қанат шарлапаев президент әкімшілігі берген көлікті ауыстырмақ шенеуінік елде құрастылған автомобильге отыруға бекініп отыр Өткені алдағы жылдары нарық отандық көліктермен толықпақшы оның біреуіне шарлапаев мінсе қалғанын кім сатып алады бұрынғыдай жеңілдетілген автонесие беріле ме әріптесім арай сүгірбайдың бейнематериалында толығырақ еліміздегі өндірістің дамуына жауапты бас министр қанат шарлапаев бүгін үкіметте мінсіз баяндама жасады сөзіне сенсек алдағы 5 жылда өз көлігіміз өз тұрмыстық техникамыз болады биыл елді көрсеткіш жаман емес 200 жүз мыңға жуық тұрмыстық техника өндірілген тіпті журналистерге онлайн тапсырыс беруге кеңес берді тек министрдің өз үйінде бірде бір қазақстандық техника жоқ болып шықты я честно говоря говорю о том, что необходимости просто покупать не было, как я вам уже сказал, поэтому не покупал. министр бұл олқылықтың орнын толтыруға уәде берді әрі Шарлапаев президент әкімшілігі берген көліктен бас тартып өзіміз құрастырған автомобильге отырмақшы осылайша көпке үлгі көрсетпек Үйткен алдағы екі жылда автоөндіріс көлемі 140 қырық мыңнан 240 мыңға өспек елімізде бірден үш зауыт салынады мәселен шанған хаваль чери автомобильдерін шығаратын зауытын құрылысы аяқталуға жақын жылына 90 мың бірлік автокөлік шығаратын болады сонымен қатар 200 жүз миллион д киa автомобиль зауытының құрылысы жүргізіліп 150 миллион долларға джили иксид каи жеңіл автомобильдер өндіресіп пысықталуда үш қытайлық зауыт көліктерді қазақстанда шығаратын болады бірақ сарапшылар үкіметтің бұл қадамын түсінбейді ал сонша көлікті қайда сатпақшы деген сұрақ туындап отыр онда ол тек қана жаңағы жеңілдетілген льготный кредитованиені жалғастыру керек төрт пайыздық а болмаса біздің нарық а, көлікке уже толды яғни шетелден кіретін көліктер бар өзіміздің ә, мелкоузловой сборкаларымыз бар біз оны шетелге экспорттай алмаймыз қытай елі оны қабылдамайды өзінің көліктері бар қырғызстанда көлік біздікінен арзан ә, өзбекстан тек қана өздерінің маркаларымен жүреді түрікменстан қарайтын болсақ ол деген тіпті жабық мемлекет өндірістің санын арттыру көлік мәселесінде ол өте керек емес бізге маңызы жоқ төрт пайыздық жеңілдетілген несие берілмейді министр тоқ етерін айтты сонда отандық көліктер алпауыттармен бәсекеге түсе ала ма сарапшының сөзінше былтыр елімізге жүз елу мың автокөлік әкелінген оның барлығы халық арасында үлкен сұранысқа ие бұған қоса қазір әлемдік автонарықта электромобильді көліктер трендте жанар жағармаймен жүретін машиналар бірте бірте қолданыстан шығып жатыр норвегия үлесін сексен пайызға қытай қырық пайызға жеткізді тіпті шығыстағы көршіміздің қарқынын көрген тесла форд дженерал моторс сияқты өндірушілер бәсекеге Volkswagen официально заявил за всю свою историю о закрытии трех автозаводов. То есть они закрывают, потому что это невыгодно, потому что они не конкурируют с Китаем. Вот понятно, что там дорогая рабочая сила в Европе ⁇ это да. но в целом тренд такой сарапшылар үкімет сол қытайлармен электромобильдерді қазақстанда шығаруға келісуге болар еді оны құрастыруға қажетті бөлшектер көп емес ашу оңай әрі тиімді екендігін алға тартып отыр онсыз да қазір құрастыруға қажетті темірді қытайдан аламыз бізде өндірілетін бөлшектер 15 ақ пайыз алайда шарлапаев баяндамасында электромобильдерге қатысты бірде бір сөз айтқан жоқ демек үкіметтің жоспарына мүлде енбеген арай сүгірбай виктор джиггерс атамекен бизнес арнасы